Қайырлы күн, Балқаймақ арнасының көрермендері. Сіздермен бүгін фаршированный перец жасаймыз. Бұның үшін бізге фарш, күрішімізді 5-10 минут суға салып қойып қоямыз. Перец саламыз. Тұз саламыз. Сұйық майды құямыз. Пиязымызды турайын саламыз. Пиязымызды осылай майдалап саламыз. Енді бізге кинза саламыз. Егер сіздер кинзаны ұнатпайтын болсаңыздар, салмасаңыздар да болады. Енді бәрін салып араластырамыз. Перецтеріміздің начинкамызды перецтердің ішіне салып шығамыз. Сұйық майымызды құямыз. Piyazımızı aralastıralım. Markov salamız. Tuzumuzlu salamız. Pomidorumuz salamız. Aralastıralım. Kartoşumuzu salamız.
перецтерімізді салып тұрамыз. Bir чесногымызды саламыз. 500 грамм суды құямыз. Пинзымызды салып қоямыз. 45 минутта біздің тамағымыз дайын болады. Қазанымыз қайнап жатыр, тамағымыз. Көптер болса алып тастаймыз шетіндегі. Фаршированный переціміз дайын болды. Балқаймақ арнасына тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет.